Менің сұрағым көлік министрі Қарабаев Марат Кәрімжанұлына. Есептің деректеріне сәйкес 2023 жылы автожолдар дамытуға, оның ішінде автомобиль жолдарын жөндеуге, күтіп ұстауға, сапасын жақсартуға, құрылысына және реконструкциялауға 541,3 миллиард теңге бөлінді, яғни жарты триллионнан аса. Республикалық маңызы бар автожолдарды салу және реконструкциялау жөніндегі жобаларды іске асыру, сыртқы қарыздар, ұлттық қордан берілетін трансферттер және республикалық бюджет қаражат есебінен жүзеге асырылады. Жоғары аудиторлық палата өз есебінде атап өткендей, кейбір жобалар жұмыс кестесінен қалып қойған, іске асыру мерзімі бірнеше рет ұзартылған. 2017-2026 жылдары іске асырылу жоспарланған Балқаш Бурылбайтал учаскесін қайта жаңарту жобасын мысал ретінде келтіруге болады. Алайда министрлік 2025 жылды іске асырудың жаңа мерзімі деп белгіледі. Ұлттық қордан нысаналы трансфер түрінде де мол қаражат бөлінеді. Мәселен, 11 жобаны іске асырушы шамамен 36 миллиард теңге бөлінді. Оларды игеру бойынша да проблемалар бар. Мысалы, Қызылорда Жезқазған автожолын реконструкциялау жобасын іске асыру бойынша мерзімі созылып кетті. Осыған байланысты қаражаттың, оның ішінде қарыз қаражатының уақытылы игеріміне не себеп болды? Жобаларды іске асыру мерзімін бірнеше рет ұзартуға байланысты олардың құны қаншалықты өсті және сапасы салынған жолдарды қайта жөндеуге қаражатты тағы да бюджеттен немесе сыртқы қарыздардан аламыз ба, немесе әлде осы салған адамдар өз қаражатынан сол жолдарды жаңартады ма? Соған жауап берсеңіз. Көлік министрі Марат Кәрімжанұлы, жауап беріңіз депутаттың сұрағына. Рахмет көп, сұрағыңызға құрметті Ержан Алмабекұлы. Жалпы, бізде бірнеше ірі инфрақұрылымдық жобалардың іске қосу мерзімі ұзартылған фактілер болған. Оларға бірнеше себептер болған. Мысалы, сіз атап отырған осы Балқаш Бурылбайтал жолына тоқталатын болсақ, ол жол Дүниежүзілік банкі тарапынан қаржыландырды. Және сол банктің конкурс рәсімдеріне сәйкес ол жақта конкурс өткізілді. 2019 жылы жеңімпаз ретінде екі шетелдің компаниясы айқындалды. Өкінішке орай осы екі шетелдің компаниясы екі жыл бұрын 21 жылға дейін ешқандай жұмыс атқарған жоқ. Нәтижесінде олармен біз келісімшартты толығымен жойдық. 2022 жылда сол банктің конкурстық шарттарына сәйкес жаңа конкурс өткізілді және қазақстандық компаниялар жеңімпаз деп табылды. Содан соң нақты жұмыс 2022 жылдың соңында ғана басталды. Биыл осы мерзімі созылған жоба толығымен іске қосылатын болады. Ал енді бағасы қаншаға өскеніне байланысты, оның бағасы 13%-ға, яғни мерзімнің кері қайтылғанына байланысты 13%-ға өсті. Және ол республикалық бюджет есебінен жабылған жоқ. Ол бізде алынған несие валютада болған есебінен сол жақтағы жаңағы валютаның айырмашылығы есебінен жабылды. Бұл бірінші жоба бойынша, ал енді Жезқазған мен Қарағандының арасындағы жол бойынша, Қызылорда мен Жезқазған арасындағы жол бойынша ол екі кезеңге бөлінеді. Қызылорда аумағында қазір жұмыс қарқынды жүріп жатыр және биыл 192 шақырымның 140 шақырымында астыңғы қабатымен толық қозғалыс қамтамасыз етеміз. Бұл жерде ешқандай осы күнге дейін жобаның құнының өскені жоқ. Ал екінші аумақ Ұлытау облысы бойынша ол жақта конкурс рәсімдері енді аяқталды, жұмыс биыл басталады. Ол жақта да әлде де осы күнге дейін құнның өсу фактісі болған жоқ. Рахмет көп.